Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сендермен мазмұндама жазамыз. Бүгінгі мазмұндаманың тақырыбы құлын деп аталады. Қазір мен сендерге мазмұндаманың мәтінін толық оқып беремін. Мұқият тыңдап, сауатты мазмұндама жазуға тырысайық. Барлықтарыңа сәттілік тілеймін. Құлын. Атам жайлаудан құлынды бие алып келді. Ағашқа байланған биенің қасында ойнақтап жүрген құлын көздің жауын алады. Жанына жақындауға қорықтым. Біраздан кейін тәуекел еттім. Құлын менен үркіп біраз жерге ұзап барып осқыра қарап тұрды. Қайта келіп есік алдындағы шелекті иіскей бастады. Құлыншақтың шөлдегенін байқадым. Көшедегі құдықтан су ағызып қойдым. Құлын жасқана басып құдықтың қасына келді. Аузын тосып еді, су танауына кіріп кетіп, пысқырына шегінді. Суды азайтып ағыздым. Құлын құдықтың суына тұмсығын тосып ұзақ су ішті. Осылайша екеуміз достасып кеттік. Жалынан сипасам, сүйсіне қарап тұрады. Міне балалар, біздің мәтініміз осы. Енді мәтін бойынша жоспар құрып, өздерің мазмұндаманы толық жазып шығыңдар.